Шатасы Қажымұханның омбыдағы ұрпақтары баба рухына тағызым жасады. Тарихта өшпес орны бар тұлға Мұхан Мұңайтпасұлының туғанына келесі жылы 150 жыл. Осыған орай ұрпақтары туған жерде бас қоспақ ниетте. Өмірдің қиындығын біле күшімен жеңген дарабоз балуан ұрпағымен мың жасамақ Ордабасы ауданында орналасқан Мұқан Мұңайтпасұлының қарашаңырағына немересі Жанайдардан тараған қыздары Баян мен Айкен арнайы келді. Бабасының рухына тағзым ету үшін талай шақырымды артқа тастаған қайсарана Баян бұл күнде омбы жерінің тұрғыны. Екі ұл, бір қыздың анасы алты немеренің сүйікті әжесі. Ал Айкен Көкшетауда тұрады. Екі қыздың аяулы анасы. Осыдан ширек ғасыр бұрын келген Баян Жанайдар қызы бабаның қара шаңырағына бір жағы асығып сағынып жетсе, екінші жағынан баяғының кісілері қариялар бақилық болғалы бұл шаңырақ қараусыз қалды ма деген қорқыныш мазалаған да жасырмады. Алайда Мұқан атамыздың шөбересі Қуанышбек Ескермесов бұл үйдің отын сөндірмей, баба мұрасын көзінің қарашығындай сақтап отырғандығын көріп, шынайы ризашылығын жеткізді. Осы 25 жыл бұрын өткенде келгем, бір енді бір 25 жыл бір ғасыр ғой, тоже бір не. Соны анамның менен үйде енді, конечно, шыға алмайсың. Шешемді ертіп сол жылдар бір келгем, онда атам бар, апам бар деген сияқты барлығы. Осы бұл жақсы үй сапты енді там. Ол біз келгенде ескі үйде болған. Баладар барлығы, мына қуаныштар онда жас. Иә, онда үйленген де жоқ, наверно. Солай ма? Ну, сол енді сол жылдар келіп, шешемді ертіп, атам басына бәріне барып, көріп осында туыстарды бәрін етіп келгенбіз. Енді сосын тағы да бір еске алып, өтіп атыр анамына, барлығы болып атыр, ол жақта да, біздің жақта да. Анамына да сосын еске алып, ол кісілерді келіп едік. Бұл кісілерге дәнеңе айтқанымыз жоқ, звондағанымыз да жоқ, түп түк өзі бір келдік өзіміз тек. Қалай екен деп енді көкеміз жоқ, апамыз жоқ деген сияқты. Бұдар қалай нетіп атыр деп, қарсы ала ма, қарсы алмай ма, кім бар үйде деп енді келсек. Дөкөй там тұр, барлығы мәшіндер тұр. Сосын келіп, атып шығып, барлығы қарсы алғылды ғой бізді. Ой, түндір, дұға берейік, осы жақтағы кісілерге бәріне деп, сол келгеніміз сол мінекей. Ойлады ғой енді, бізді кім қарсы алады енді. Түнде келдік, жақсы, келін барлығы далада атып шығып. Шаңырағы барлығы көтеріліпті, біз соған қуаныштым, екі-үш күн осында жүрім. Өзім прямо қуанып. Қажымұқан атамызды қалай жаңасады деп жұрттар аңтан болады. Сіздердің фамилияңыз басқаша, сіздер басқа біреусіздер дегенге әңгіме туады ғой көп адамдарда. Біз Қажымұқан атамыздың бірінші апамызды айттық кім екен, екінші апамыз Ырысты деген апа болған. Одан кейін жаңағы үшінші апамыз біздің Қажымұқан атамыз Тәшкенде ойын көрсетіп жүрген кезде бұл жақта Қажымұқан атамыздың немере інісі Ескермес деген атамыз қайтыс болады. Ескермес Қажымұқан деген ағайынды кісі болады. Осы Ескермес атамыз қайтыс болғаннан кейін Қажымұқан атамызды Тәшкенден алып келіп, бұнда ол кезде бір үйде бір ер кісі қайтыс болса, жетімін жатпа көрек, жесірін жеге қаратпа көрек деген осы атамыздың әмінгерлікпен өз келінін Мінәйім деген әжемізді алады. Мінәйім деген әжеміз ол Ескерместің зайыбы болады. Ол Ескерместен атамыздан мен әкем ес болған. Інісі Есалы, қарындасы Ырсалы деген үш бала қалады. Қажымұқан атамыз келіп осында оңтүстікке. Өз келін әмеңгерлікке алады, сөйтіп одан Айдархан деген ұл туады. Сонда менің әкеммен Айдарханның анасы бір болады осында. Сөйтіп менің әкем Қажымұқан атамның қолынан соғысқа кетеді. Соғыстан қайтып осы жерге оралады. Ақтөбе деген бөлімше Шәудір ауданында білесіздер ғой бұрынғы. Отырар ауданында. Сол ауылда Қажымұқан атамыз келіп қоныстаған үйдің қазір орнының макеті бар. Себебі бұл кісі омбыдан оңтүстікке келген, сөйтіп бұнда қайтып келген. Енді ол жағы ұзақ әңгіме, айтатын болсам.
Қажымқан атамыз соңғы табан тірек кеп тұрған жер, сол Ақтөбе бөлімшесі. Бұрынғы өзінің кіндік қан тамған жер. Сонда біз, менің әкем Қажымқан атамыз қолының тәрбиесінде болады. Кейін Қажымқан атамыз соғысқа самолет беріп, ол соғыстан жаңағы Сталин қатын жауап келіп, кейін атамыз енді ауылда соғыс болғаннан кейін, ауылда екі күндіктің бәрі соғысқа кетіп қалған қария кісілер, бұл кісі енді бір айналып бір мал пала келсе, халықтарға жаңағы бөліп береді дегендей, бұл кісі ұрсат сұрайды. Маған бір сау ішетін бір боз бергендер, болмаса ұрсат бермеймін, Ташкентке көшемін дейді. Сонда біз атамызды кетіп қалмасын деп, осында әкеледі атамызды. Ата келіп осында 46-мызға келіп қоныстайды. Сөйтіп осы жерде жаңағы менің әкем, інісі, қарындасы, жаңағы Қажымқан атамыздан туған Айдархан деген інісі, осы Қажымқан атамыздың қара шаңырағында менің әкем үлкен болып қалады. Енді менің әкем сол кісінің тәрбиесінде болғаннан кейін, сол үйді басқа үйде атамыздан кейінгі менің әкем болса, мен қалай атама қатысым жоқ болып қалады. Өзіңіз ойлаңыз. Әкем сол атамызды соңғы сапарына шейін, жамбас жерге дейінгі шейін менің әкем қасында болған. Баян Жанайдарқызы қара күш иесінің алғашқы жары Надежда Чевковскаядан тараған ұрпағы. Надежда Николайқызы жеңіл акробатикамен айналысқан. Циркте өнер көрсеткен поляк қызын ұнатып алған Қажымқан атамыз оған Бәтима деп ат беріп, ислам дінін қабылдаған екен. Хайрулла мен Абдулла атты екі ұлды дүниеге әкеліп, Абдулла соғыста қаза табады. Хайрулладан 6 бала тараған, соның бірі Жанайдар. Осы Жанайдар ұрпақтары бүгінде шартарапты түгел аралап мықтымын деген дерді тізе бүктірген Мұқан Мұңайтпасұлының рухына арнайы Құран бағыштады. Баян Мұқан қызының немерелері бабаларының алып күш иесі болғанын зор мақтанышпен айтып, көп сұрайтынын айтып көңіл жібітті. Келесі жылы балуан бабаның дүниеге келгеніне 150 жыл. Осыған орай барлық ұрпақтары бас қосып баба рухына тағзым жасамақ. Бұдай күш атадай естігеніміз жоқ шығар бұл неде жер үстінде. Сондай кісі болған атамыз. Біз сол полячка Бәтима апамыздан шөбересі боламыз біз. Сол кісінің баласы Қалиолла болды, сол кісіде 6 бала болды. 6 баланың 4 ұл 2 қыз. Сол екінші Жанайдар дегеннің біз екеуміз не туған екі алдық. Сұрайды. Почему сондай не нетпейді, ата бар дейді, анамына жаза деген нелерді, чо солай болды ма деп, сен неге бізді таныстырмайсың дейді, неге апармайсың сол жаққа деп енді балада. Иә, такой сильный дедушка бар деп, внуктарым жүгір, хоть бы посмотреть, сама говорит, ездила дейді, маған айтып, бізге айтпайсың, кетесің, енді уақыт келеді. Көресіңдер деп енді сол айтып отырмын. Мінекей атамыздың 150 жылдық болады, міне 1-2 жылдың ішінде. Сол енді ойлайым бір той болып, не болып, үлкен деңгейде болса деп біз ойлаймыз. Сол жақтан тоже ағайын туыстар барлығы айтса келеді ғой енді. Айғаным Шаймерденқызы, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы.